Барлығыңызға сәлем. Бүгін сіздермен фисташкалы бисквитті дайындайтын боламыз. Ал келесі видеода осы бисквиттан фисташка малина тортын жасаймыз. Сондықтан да рецепті жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңырау шалып басып қойыңыздар. Бисквитке қажетті заттар: қант, ұн, сүт, тұз, жұмыртқа, сұйық май, жасыл бояғыш, қопсытқыш, жүгері крахмалы және фисташка пастасы қажет болады. Барлығын мөлшерін төменде описанияда қалдырып кетемін. Ең алдымен форманы дайындап аламыз. Менде диаметрі 20 сантиметрлік форма, астын фольгамен жауып, ішіне пергамент қағазын төсеп алдым. Фисташкалы пастаға сүт пен сұйық майды қосып араластырамыз. Жасыл бояғыштан 3-4 тамшыдай қосып, тағы да жасылап араластырамыз. Жұмыртқаға шым-шым тұз қосып, миксерлейміз. Одан соң қантты аз-аздан салып, миксердің ең төменгі жылдамдығынан бастап, біртіндеп көтере отырып, 15-20 минуттай миксерлейміз. Осылай көлемі 3-4 есе ұлғаюы керек. Осының үстіне фисташка қоспасын қосып, силиконды күрекшенің көмегімен аздап араластырамыз. Содан соң ұнды, крахмалды және қопсытқышты електен өткізіп, төменнен жоғары қарай күрекшенің көмегімен араластырамыз. Осындай бір келкі масса шығады. Дайындап қойған формаға массаны құйып, алдын ала қыздырылған пеште 70 градуста 1 сағат пісіреміз. Формадан босатып, ыстық күйінде пищевая пленкаға орап, тоңазытқышқа 7-8 сағатқа немесе бір түнге қалдырып қоямыз. Бетін кесіп тегістейміз, одан ұнтақ жасап, бетін әрлеуге қолданатын боламыз. Бисквитті теңдей етіп 4 бөлікке бөлеміз. Түзу болып бөліну үшін мен алдымен пышақпен видеодағыдай шеттерін кесіп аламын, содан соң жіптің көмегімен кесілген жердің үстінен осылай айқастырып тартамын. Сол кезде біздің бисквит түп-түзу болып бөлінеді. Біздің фисташкалы бисквитіміз дайын, бисквит нәзік жұмсақ болып шығады. Келесі видеода осы бисквиттан фисташка малина тортын дайындаймыз. Сондықтан міндетті түрде каналыма тіркеліп, рецептіне лайк басып, қоңырау шалып басып қойыңыздар.